Кейбір адамдарда қан қысымын төмендетуге арналған бірнеше препараттарды қосып ішкенде де, дәрілерін үнемі үзбей ішіп жүргеннің өзінде де қан қысымы төмен түспейді. Оның себептеріне келетін болсақ, бірінші, қан қысымын төмендетуге әлсіз әсер ететін дәрілер тағайындалған. Аурудың бастапқы кезеңінде ғана қан қысымы сәл көтерілгенде ғана 140, мысалы 140-90 болған кезде ғана бір ғана дәріні қолдануға болады, тағайындауға болады. Ал одан кейінгі кезеңдерінде әр қарай тек 2 препараттардан немесе 2-3 препараттардың қосындысы түрінде қабылдау қажет. Оның бәрі осы қан қысымының деңгейіне, сатысына және қанша жыл ауырғандығына байланысты, сонымен қатар қосымша қандай ауруларына байланысты тағайындалып, соған байланысты ескеріліп ұсынылады. Және ол тағайындалған дәрілердің өзі алдағы уақытта дозалары бірнеше мәрте жоғарылауы мүмкін. Қан қысымы төмен түспеуінің екінші себебі, егер сізде қан қысымымен қатар қант диабеті ауруы бірге жүретін болса, және ол сіз қант диабеті ауруын дұрыс емдемей, оның дәрілерін дұрыс ішпесеңіз, сіз қанша жерден қан қысымын төмендететін дәрілерді ішкенмен де ол әсер етпейді. Себебі глюкоза қан қысымын көтеретін бірнеше механизмге әсер етеді. Келесі себебі, осы қан қысымын көтеріп тұрған басқа жүйенің аурулары. Мысалы, қалқанша безінің, бүйректің, бүйрек үсті безінің аурулары, немесе екіншілік гипертония деп атаймыз, сол аурулардың әсерінен қан қысымы көтеріліп тұрған болуы мүмкін. Одан кейінгі себебі, жасы 60-тан асқан үлкен кісілерге дәрілерді тағайындаған кезде қосымша диуретиктерді бірге тағайындау керек. Ол диуретиктер бір ғана препарат ретінде, мысалы индопамид, көмектеспегенімен басқа препараттарға, дәрілерге қосымша ретінде қосып берген кезде жақсы қан қысымын төмендетеді. Одан кейінгі себебі, қан қысымы жоғары адамдардың өзінің өмір сүру салтын өзгертпеуінде. Мысалы, салмақ тастамау, шылым шегуден бас тартпау, алкоголь тұтынудан бас тартпау, ащы тұзды тағамдарды жеуден бас тартпауында. Одан кейінгі себеп, адамдар тағайындалған дәріні дұрыс қабылдамау. Мысалы, кейбір дәрілерді алып тастау, уақытылы қабылдамау, ұзақтығын азайтып тастау. Келесі себебі, гормоналдық препараттар, преднизолон, метилпреднизолон қабылдап жүрсеңіз, немесе НПВС препараттарын қабылдап жүрсеңіз, бұлар да қан қысымының төмендеуіне кері әсерін тигізеді.